Ассаламу алейкум, ардақты ағайындар, құрметті біздің достар, құрметті телекөрермендер, баршаңызға қайырлы күн дейміз, керемет көңілкемен біз бағдарламамызды бастаймыз. Сағат тілі әдеттегідей 12:00-ді көрсетіп тұр. Қостанай арнасын қосып қалсаңыз, біз отырған болсақ, онда сіздер дұрыс таптыңыздар. Бұл тобыл тынысы бағдарламасы тікелей эфирдеміз. Бүгін сіздермен бірге мен, Бақытжан Әлкебаев, және де менің әріптесім, сіздердің сүйікті жүргізушілеріңіз, өзі сондай сегіз қырлы, бір сырлы, сұлу да, сымбатты, әдемі, көрікті, қазақша сөйлейтін менің әріптесім Анастасия Серикова. Сәлеметсіз бе, құрметті достар, друзья. День начинается с комплиментов и все-таки с хорошего настроения. Особенно, когда вы включаете наш телеканал и программу «Тобыл тынысы», ну и, как всегда, конечно же, мы самые замечательные, веселые ведущие, которые всегда рады вас видеть, радовать. В общем, друзья, я надеюсь, что у всех сегодня настроение просто огонь. Собственно, как и у меня, я сегодня день начала с музыки, включила утром свою самую любимую песню. И знаете, настроение задалось сразу. Вот ты так делаешь, включаешь музыку с утра? Какая музыка? Сурашми, какую музыку? Какую музыку слышишь? Ну, какую ты музыку слышишь? Давай, задам. Чай. Индийский чай. Собственно, замечательная песня. В общем, если эта песня вам еще и поднимает настроение, то все. Можно считать, что день уже удался. Друзья, радуйте себя и своих близких, но самое главное, включайте «Тобыл тынысы». Я бәрекелді құрметті достар, шын менде күнді көтерінкі көңілкемен бастасаң, бүкіл қалған уақыт, қалған сағаттар да дәл сондай көңілді өтетіні хақ. Жаңағы Анастасия айтпақшы, керемет әуеннен бастадық, керемет таңғы астан бастадық. Түске тамам неке сондай керемет көңілкемен сіздермен қауышып отырған жағдайымыз бар. 54-39-04. Өздеріңіз жақсы білетіндей, бұл біздің байланс телефонымыз, тікелей эфирдеміз, хабарламаларыңызды жазыңыздар. Сонымен қатар WhatsApp нөмірімізде сіздерді экранда көрсетілген, оны да бейжай қалдырмай, ол жерге де хабарларыңызды, хаттарыңызды, өздеріңіздің пікірлеріңізді, ұсыныстарыңызды, Анастасияға деген комплименттеріңіз болса, жаза отырыңыздар. Біз барлығын оқып, сіздермен бірге осы бүгінгі күннің эфирін өте жақсы деңгейде өткізуге дайынбыз. Сіз дайын болсаңыз, біз дайынбыз, құрметті достар. Друзья, да, мы действительно работаем в прямом эфире. Это значит, мы ждем ваши звонки. Наш телефон 54-39-04. Звоните, друзья. Напишите свои, напишите сообщения своим самым близким людям. Это может быть даже просто хорошее, теплое, да, сообщение. Или поздравьте с днем рождения. Можете поделиться каким-нибудь советом. У нас также есть номер WhatsApp. Туда можно писать сообщение. В общем, звоните, пишите. Мы всегда рады вам ответить. Бәрекелді, олай болса, бүгінгі күннің ауырайынан бастасақ, да. Қалай болады екен, не кию керек, не кимеу керек, қар жауа ма, жаумай ма, боран бола ма, болмай ма, оның барлығын біз ауырайынан білетін боламыз. Прогноз погоды. Друзья, хочу сказать, что несмотря на то, что погода показывает минус 3 градуса, вроде бы как бы не лето, да, ну и все-таки не такая уж и холодная, суровая зима, а это значит, что настроение должно быть у всех замечательное. Ну, кстати, некоторые люди очень даже сильно любят морозы. В январе я знаю, что многие любят нырять в прорубь. Вот особенно как... школьники же любят морозы, знаешь. Почему? Ну, тут логично. А, точно, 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 друзья. Ну, можно в школу не ходить. Я так в детстве, кстати, делала. Я вспомнила, что все-таки, наверное, нет таких детей, которые не любят пропустить школу, да, по уважительной причине. Вот, все-таки во всем есть свои плюсы и минусы. Что, брак, я бізде ондай болған жоқ, мен интернатта оқыдым ғой. Мектеп тұрады, қасында интернат тұрады. Бізде ауырай боран болып отыр ма, қар болып отыр ма. Обидно, да? Жауын шашын ешқандай да кедергі емес. Таңертең тұрасың, сабағыңа барасың, мектептің ішімен қайтып келесің. Сондықтан мен жақсы көремін аязды, боранды, жалпы қысты жақсы көремін ғой. То есть в твоем случае без разницы, ты всегда ходил, у тебя рядом было с интерната до школы, да? Ну, конечно. Не всем так повезло, не всем. Я қалай болған күннің өзінде де, құрметті достар, ауырайына қарамаңыздар. Ең бастысы, өздеріңіздің ішкі жан дүниеңізде плюс 34,
солай болса, я, кәдімгідей кемпір қосақ шығып, сонда бір жайдары көңіл күйде жүрсеңіз, сонда сыртта қандай ауырай болып жатыр, ол сізді ешқандай қызықтырмасы хақ. Сондықтан да, құрметті достар, хат жазыңыздар, хабарласыңыздар, ойларыңызды бөлісіңіздер, біз сіздермен бірге тілдесуге әрдайым дайынбыз. Әдеттегідей бүгінгі біздің студиямызға келетін қонақтарымызбен де таныстыратын боламыз сәлден соң. Сондықтан бүгінгі күнді, бүгінгі түскі уақыттарыңызды бізбен бірге көңілді өткізуге тырысыңыздар. Біз де өз тарапымыздан сол бір уақытты сіздер үшін жақсы әрі мағыналы мәнді етуге барынша атсалысамыз. Буквально через несколько минут мы встретим наших любимых гостей. Они у нас всегда интересные, креативные. Мы с вами узнаем много нового, делимся чем-то необыкновенным, советами, историями. Друзья, ну вы, конечно же, не забывайте нам звонить, задавать нашим гостям вопросы. Они также с превеликим удовольствием вам ответят. Но через несколько минут мы наконец-то их встретим. Бәрекелі, сәл ғана үзілістен кейін бүгінгі студиямыздың алғашқы қонақтарымен танысатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Жаралы
Құрметті достар, құрметті телекөрермендер, тобылтыңызды бағдарламасы өз жұмысын әрі қарай жалғастырады. Және де дәл осы сәтте уәде еткеніміздей, бүгінгі біздің студияға келген алғашқы қонақтарымызбен таныстыра кетейік. Ал таныстыру рәсімін өзіңізге берем, Анастасия ханым. Сегодня у нас в гостях замечательная молодая семейная талантливая пара Донат и Асия Умбиталина. Здравствуйте! Здравствуйте! Здравствуйте. Добро Добрый пожаловать! День. Как ваше настроение? Хорошее. Хорошее. Слушайте, ну, расскажу вообще предысторию, mm-hmm. что ребята, они создают видеошедевры, ну и занимаются многими творческими проектами, но для начала мне бы хотелось знать, как вы познакомились, потому что у вас все-таки совпадают интересы, вы там вместе создаете вот такие вот шедевры. Рассказывайте историю свою. Ну, для начала, наверное, надо сказать, что ну, мы с Асией вообще познакомились в церкви. Uh-huh. Как бы интересно это ни звучало. Родители у Асии, они являются пасторами здесь, в Казахстане. И я познакомился с ней, вот не помню, на одной из конференций. Я ее давно знаю, где-то лет 7-8, да, может быть. Да, но мы общались до свадьбы около 2.5 лет. А мы поженились в прошлом году, в сентябре. Поздравляем вас. Спасибо. Ну вот, что хочу отметить, что у вас общие интересы, вы вместе занимаетесь видеосъемкой, правильно? Угу. Давайте теперь все-таки поочередно расскажите, как вы к этому пришли. Все-таки полюбилась вам видеосъемка, как? Ну, у меня, наверное, это просто как интерес был, потому что я в средних классах мечтал быть актером. Угу. Такая мечта была. И плавно пришли к видеосъемке, да? Да, ну мне нравилось смотреть фильмы, мне нравилось как-то вот следить там за режиссерами, какие у них там творческие идеи. Вот. И со временем потом у меня появился ноутбук, я потом каким-то образом, у меня там оказалась программа монтажа. Случайно. Да. Я потом, у меня было время, я решил, думаю, ну, просто буду смотреть видео по монтажу, начал монтировать, и вот так потом начал брать заказы онлайн, вот, и, собственно говоря, так и занялся этим делом, вот. У Аси это более так интересно, наверное. У Аси, я знаю, что есть даже образование, да, у вас режиссер кино, если не ошибаюсь. Да, есть. Ну, вообще я в детстве много чем занималась. Фигурным катанием, и плаванием, и рисованием, и много чем. Но в итоге у меня проснулся интерес к музыке в 12 лет, и я прям ушла в музыку. Ну, я как самоучка начинала учиться на синтезаторе, на гитаре. Училась в 16 лет, я поступила в музыкальный колледж. Но когда я его заканчивала, я поняла, что только музыка – это как-то слишком… Мало. Ну, слишком мало, и как-то я как будто не смогу дальше так. Мне хотелось более интереснее, как-то больше областей охватить. И вот я поступила в Казань, закончила режиссуру кино. Это такой творческий, кропотливый путь, да, вот к видеосъемке. Я предлагаю прямо сейчас посмотреть одну из ваших работ, да? Давайте, внимание на экран, друзья. Слушайте, ну хочу сказать, что очень трогательная работа. Такой вопрос. Вы снимали ее в городе Актобе. Да. Чему она была посвящена? Ну, вообще, это был день солнечных детей, не знаю, как он правильно называется. И в этот день эти дети, они, дети, родители вместе собираются, в общем, как-то пьют чай, общаются. И художник, который в кадре, это мой папа. Мои родители тоже творческие. То есть вот откуда, да? Откуда любовь к творчеству? Вот. И родители, они меня всегда как бы подталкивают, говорят, будет такой праздник, давай там приди, поснимай, будет вот это, вот это. И, в общем, папа, он преподает им рисование, и он позвал меня, говорит, ну, не знаю, что из этого получится, давай просто снимем. И как бы все это создавалось в процессе. Мы снимали, как папа рисовал портреты, потом мы отсняли их занятия. И вот этот момент, когда мальчик рисует уже папу, свою маму, ну, это вообще как бы чисто случайно так получилось, и все собралось в один фильм. Угу. Вот. Угу. Слушайте, очень классно получилось. Интересная такая работа. Донат, вопрос к вам. Ну, вообще, вот в общем, да. Как вы готовитесь? Вы же вот получаете какой-нибудь там заказ на ролик, да? Как вы готовитесь, распределяете вот эти обязанности? Вы ведь оба снимаете или нет? Ну, кто из вас что делает? Давайте вот так с этого начнем. Ну, у Аси хорошо получается ну, сделать сценарий, какую-то идею. С моей стороны уже техническая часть.
То есть я либо снимаю, либо при монтаже, там какие-то эффекты, то есть все это уже добавляю. Ну, в принципе, мы все делаем вместе. Мы как-то смотрим на возможности друг друга, допустим, либо она снимает в какой-то момент, или наоборот. Вот так мы, в общем, все делаем сообща, как команда. Дополняете, так сказать, друг друга, да? Понятно. А есть какие-то такие у вас курьезные, смешные моменты в работе, именно вот в съемках, которые вам запомнились очень? Были такие моменты? Наверное, что-нибудь подобное было все-таки, да? Ну, мне кажется, случается, просто так сразу не вспомнить. Не запоминаешь, да? Да, ну, всегда что-то бывает либо с техникой, либо с людьми. Кто-то из них, да? Понятно. Смотрите, вот такой вопрос к вам уже как профессионалу. Нужно ли сегодня постоянно проходить какие-то курсы повышения для видеографов или достаточно базовых знаний, чтобы снимать хорошее качественное видео? На самом деле нужно. Мне кажется, всегда нужно совершенствоваться. Мы сейчас с Асей работаем в Казтелерадио. Мы являемся там операторами, монтажерами. И мы там снимаем репортажи, как бы освещаем внутреннюю их работу. И мы столкнулись с тем, что нам надо было сделать такой сюжет, более такой журналистский, телевизионного формата. Мы-то как бы с этим не сталкивались раньше. Ну, более с творчеством, да? Более творческое, свободное. И директор меня направил, кстати, к вам сюда, в Кустанай, на канал Кустанай, чтобы здесь я подучился, посмотрел, постажировался вот у ребят. Как делать именно телевизионные, да, вот репортажи. Поэтому, да, я думаю, это всегда нужно, потому что никогда не знаешь, с чем столкнешься. Вот, нужно быть всегда наготове. Вот. То есть все-таки съемка, она везде разная. Творческая, да, например, телевизионная. Понятно. Какие видеоролики вам нравится снимать? Ну, там, не знаю, свадебные love story, например, да, там. Или что-то творческое, или что-то, наоборот, серьезное. Или вот трогательно у вас идеально получилось ролик сделать. Что вот самый любимый формат ваш? Мне кажется, у каждого есть такой вот. Ну, честно говоря, мне кажется, я могу снимать только трогательные, и все остальное у меня получается уже плохо. Ну, вообще, если вот так сказать, ну, многие слышат то, что ты 5 лет училась, режиссура кино, ты, наверное, там вообще... Ну, честно говоря, все это как бы с детства так начиналось, и я не скажу, что я какой-то профессионал в области съемки. Мне кажется, да, надо чисто технически даже вещей каких-то больше знать. Я как-то интуитивно больше это делаю. И, ну, больше у меня получаются документальные фильмы. Я, в принципе, и училась на режиссера документального кино. Он больше как-то про людей. Даже какие-то моменты я не обращаю внимания, как это снято, там, камера тряслась, не тряслась. Но когда есть хорошее содержание, как говорят сейчас, если даже криво-косо снимешь, но если цепляет, то люди, да, могут и плакать, сидеть. Вот. Сразу вопрос такой, вот сразу прям. Согласна с этим утверждением, что у мужчин технически снимать лучше получается? Вы вот как раз таки сказали. Ну, все-таки есть такое, да? Ну, есть девушки, которые хорошо снимают. Но мне кажется, предрасположенность все-таки, да. Доната, а у вас любимые форматы съемок? Ну, наверное... Интересно, когда вот мы снимали детские праздники, дни рождения, то есть сама вот эта, так сказать, атмосфера, да, вот, и очень такая, ну, легкая и приятно и детей снимать, и как-то, ну, и им интересно, вот, ну, в общем, такая, можно сказать, не напрягающая такая атмосфера, вот, всегда мне нравилось. Что в вашей работе самое сложное? Вот мне кажется, что да, вот все равно в каждой, да, профессии есть какие-то свои такие нюансы. Все же думают, да, вот пойти взять камеру, это так легко на самом деле. Это вообще реально сложно снять ролик. Даже сторис какой-то в Инстаграм сделать, это на самом деле нелегко. Тут целое там кино снять, да, или ролик. Что вот самое сложное, на ваш взгляд, в вашей профессии? Мне кажется, это работа с клиентами. Потому что иногда, ну, мы иногда можем не понять друг друга. И, допустим, какой у человека свой взгляд, свое видение того, что он хочет получить. Да. Есть такая картинка, мем я где-то в интернете встречал, что первоначальная идея клиента и то, что в итоге там получается, это вообще две разные вещи. И поэтому важно, думаю, понять друг друга, понять, что мы хотим, и как-то совместно сделать что-то. Совместными усилиями.
Ну, для меня... Я вот когда училась в университете, у меня была подруга, ну, в принципе, мы до сих пор общаемся, Марина ее зовут, и мы почти все фильмы снимали с ней. То есть мы как-то с ней подружились, mm-hmm. и снимать у нас вместе хорошо получилось, то есть мы друг друга как-то понимали. И для меня очень важно вот человек, с которым я работаю. То есть, знаете, ну, например, есть люди, которые заточены как бы на ремесле, и, скажем, им не важно там, с какими людьми работать, лишь бы результат был. Mm-hmm. И как бы говорят же, что режиссеры в основном такие люди, которые там сказали, жесткие, да. Но для меня очень важен вот человек, с которым я работаю. И в данном случае я очень рада, что мой муж является таким человеком, потому что я такая, я вот не могу, если, допустим, скажут, вот сейчас, допустим, вот тебе три человека, все, делайте с ними. А я как бы их знать не знаю. Как-то мы и подружиться не успели. Как-то даже времени было мало. Да. То есть вот, так что я рада, что мы вместе это делаем. Все-таки больше качество съемки зависит от техники съемки или от оборудования? Вот такой вот вам вопрос. Ну, мне кажется, можно взять там совсем такую плохую камеру. Ну, если у тебя есть видение того, что ты хочешь сделать, талант. Есть какой-то, да, талант или вот какой-то, какие-то скиллы, умения, можно сделать очень классную вещь. Угу. Вот. Я буквально вчера смотрел одно видео, там один видеоблогер, он рассказывал, ну, как, какие у него, какая аппаратура у него есть. И там столько всего, это я даже, на самом деле, многие вещи первый раз увидел. И он говорит, ну, на самом деле, говорит, вам не нужно все это покупать, если... Потому что некоторые, говорит, покупают это все, сделают, красиво соберут, им это интересно, но я их спрашиваю, вы что-нибудь снимали? Они такие, ну, как-то еще не довелось. То есть, как бы, ну, тут, говорит, зря фокус в другом. Деньги. Да, это очень большие деньги, поэтому, ну, лучше начать с чего-то малого, вот просто брать и снимать, и снимать. Дело вкуса, понимаешь? Ну, да. Вкус. Вкус или все-таки талант? Не знаю, я думаю, вкус. Талант можно потом обучиться и развить. Ну, да, согласна. А не как ты 15 раз сторис записывать? Перезаписывать. Ладно, это был маленький секрет про нас. Да, все теперь узнали. Асия, вопрос такой к вам. Я знаю, что вы еще играете на гитаре и поете. Со скольки лет у вас такой талант? Всегда ли вы любили музыку или нет? Ну вот, как я говорила, в 12 лет я начала учиться на синтезаторе. То есть был синтезатор, я просто как бы начала сама. Просто как, сами захотели. Да, играть. Как могу, да. Вот потом уже, когда мне лет 14 было, наверное, мама говорит, иди на курсы, вот у меня есть номер, можешь сходить посмотреть. А я думаю, зачем мне вообще это надо? Ну, мама говорит, ну иди сходи, посмотришь, может, интересно. Я пошла с подругой, и вот с тех пор я играю, в принципе, это уже энное количество лет. Вот, ну, помимо этого, я играю на барабанах, и также я по флейте закончила музыкальный колледж. То есть еще несколько инструментов. Да, но на флейте я не играю с тех пор, как закончила. В смысле, вы поняли, что нет, флейта — это не ваш инструмент? Ну, я как-то, знаете, мне кажется, я сыграла все, что могла. Все, закончился репертуар. На этом все. Как вы проводите свободное время? Понятно, что работа у вас и так творческая, да? Все равно вы занимаетесь таким творческим процессом. Чем вы занимаетесь в свободное время? Ну, знаете, Ася такой человек, который любит в свободное время или в выходной куда-то пойти. Я, наоборот, а вы не любите? Человек, да, человек, который такой домашний. Мне, допустим, в комнате спокойно, это вот отдых. Ну, мы любим... Как вы делите тогда? Я буду сегодня отдыхать, да? Компромисс. Идем на компромиссы. Мы любим ходить, ну, по кафе. То есть все равно мы свободное время, конечно, там с друзьями, с ребятами куда-то ходим, общаемся. Но каждую неделю мы стараемся хотя бы один день проводить вместе. Понятно, что мы и так время проводим вместе и дома, там, и на работе. Угу. Но вот именно такое качественное время, где без работы, без суеты, без дел мы просто общаемся друг с другом. Там, говорим о наших чувствах, о переживаниях и так далее. Вот. Ну, еще мы вот любим в театр ходить, да? Как-то это было сомнительно. Мы, кстати, мы ни разу в кино не были с Асей. Почему? Не знаю, почему. Здесь не были, да? Да. Вы, получается, не с Кустаная все-таки, да? Вот нужно сказать, что вы... Да, я родом из Актюбе. Так. Вот. Ася из Алматы, но она выросла в Актюбинске. Так, стоп. Давайте тогда вот с самого начала вообще. Как вы так... задумали в Кустанайске. Как так вышло вообще? Как вы оказались в Актюбе? Я так понимаю, вы познакомились?
Нет? Нет, а может быть и нет. Нет. Так, слушайте, мне нравятся эти ребята. Знаете, ну, мы вот были на разных конференциях, и я часто видел ее. Я вот честно не помню, в какой момент я увидел ее в первый раз. Я тоже. Да. Я просто помню отдельный вы момент. Вы видели и отмечали, так, есть там одна девушка? Или как это было? Ну, ее трудно не заметить. Так, ну вы ее заметили, отметили, но первый раз на конференции ничего не предприняли? Нет. Нет? Почему? Ну, не знаю, просто как-то что-то так получилось. А на какой раз у вас получилось все-таки познакомиться, подойти там, или как это вышло вообще? Конференция онлайн или как? Нет, офлайн. Это еще было давно. До пандемии, да? До всего этого. Ну, сколько лет назад Асия приехала как-то сюда в гости, в Кустанай? В 18-м. Да, в 18-м году. Так вы здесь, в Кустанае, познакомились? Ну, нет. Мне просто интересно. Это Алматы. До 20-го познакомились. А не в Кустанае. Кустанай такое место. Это очень реально интересно. Вы спросили, когда, вот в какой момент я обратил внимание. Это вот как раз было, когда она приехала в Кустанай. А вы уже здесь были? Да, я уже здесь жил. Я с 2013 года здесь живу. Так, Асия, вы когда с Алматы переехали? Вообще, зачем вы в Кустанай приехали? Ну, я родилась в Алмате, потом, когда мне было где-то 7-8 лет, мы с родителями переехали в Актюбинск, как Донат сказал, мой папа пастор. Вот, то есть мы переехали туда, у нас сейчас там есть церковь, в общем, ну, с этой целью, в принципе, переехали. Вот, я там жила до 20 лет, 20 лет я переехала в Казань. Там я жила 4 года, училась. Пятый курс у нас был полностью для диплома. И поэтому на пятом курсе я жила в Алмате год, делала свой диплом там. Потом я работала в Турции полгода. Потом я вернулась в Актюбинск. И потом мы начали уже общаться, когда была в Турции. У вас там, слушай, у вас прям там вообще. Вот, и получается, год назад мы переехали сюда. Вот мы поженились в Актюбинске, и через 2 месяца мы сюда переехали. Вы не планируете никуда дальше путешествовать? Возможно. Есть, да, такое? Я так и подумала, что... Мы не останавливаемся, не успокаиваемся. Ну, и задам вам, наверное, такой вопрос. Все-таки вы проводите, получается, практически, можно сказать, 24 часа вместе. Вы работаете вместе, да, и друзья у вас общие. Как поддерживать, да, дружно, вот не то чтобы не ругаться, да, а как вот сохранить эту семейную идиллию? Ведь 24 часа вместе, это на самом деле действительно, это целое, мне кажется, это целое искусство. Представьте, и работаешь со своей второй половинкой, да, и дома находишься, и друзья общие. Вот как сохранить эту идиллию? Такой от вас совет. Угу. Мы до того, как мы поженились, вот у нас в церкви проводится добрачный семинар, вот проводил папа как раз Асии. Ну, как раз-таки там вот эти моменты, они, можно сказать, покрываются, ну, как бы советы такие там, да, инсайты. И мы сейчас тоже, кстати, с Асией проводим эти добрачные семинары. У нас есть ребята, которые собираются пожениться, общаются, как бы, ну, в таких, в хороших принципах. И, ну, хорошо мне проводить с ней время всегда, но мы, знаете, что понимаем, что у нас должно быть какое-то время порознь, да, какое-то время, когда она своими делами занимается, я своими делами. То есть мы находим это время друг для друга и как бы, ну, не тревожим. Вот я, допустим, вечером просто беру телефон, бывает, и не знаю, там, в Инстаграме, в Ютубе. Мне не сам факт важен, что я смотрю, я просто хочу перезагрузиться, побыть с собой наедине. В этот момент у меня о чем-то думаю, размышляю. И Ася это знает. Она там берет книгу тоже. То есть в какой-то момент наступает, когда в комнате тишина, она с книгой, я с телефоном, и мы отдыхаем. Такая перезагрузка, да. Отдых, мини-отдых. У вас точно так же. Ну, прежде чем стать мужем и женой, мы стали друзьями. И поэтому, допустим, если у тебя есть друг, как бы ты ему не говоришь, давай отдохнем, или как-то это все само собой происходит, и, в принципе, тебе всегда интересно с этим человеком. И там редко мы у друзей спрашиваем, ты от меня устал или нет, как-то хотя задают такие вопросы, чтобы проверить. По-женски, да, по-женски. Ну, знаете, мы оба интроверты, в принципе, поэтому как бы мы иногда сами устаем от всего, и как вот Донат, он в телефоне, я тоже там где-то, как-то у нас нет такого, что там кто-то очень много там говорит. Ну, бывает, может быть. Ну, как-то так, что мы... Есть у нас такая потребность перезагрузиться, и, в принципе, как бы ничего в этом страшного нет. Вот недавно Асия, она была, вот она переболела, у нее там проблемы с желудком были, неделю, да? Даже больше 10 дней она была в больнице.
Потом после этого она поехала, как выписалась, поехала в Алмату на свадьбу сестренки. Без тоже, вас? Да, без меня. У вас такая перезагрузка была, да? Ну, на самом деле было тяжело. Вот в эти моменты я прям почувствовал, что не хватает. Половинки. Вот здесь можно действительно сказать, что вот как две половинки. Ребят, я хочу сказать, вы такие классные, от вас такая энергетика, заряжаешься. Вот, пожелать вам творческих успехов, чтобы вас, ваши проекты, они вообще достигали каких-то огромных высот, чтобы мы завтра вас видели на больших экранах. Желаю вам снять классный, крутой фильм. Вот. Ну и, конечно же, семейного вам благополучия. Ребят, у нас есть такая традиция, мы всегда говорим нашим телезрителям хорошие, добрые слова, какие-то пожелания, глядя прямо в камеру. Давайте до нас с вас начнем. Ну, всем телезрителям, всем, кто в эфире, хочу пожелать, чтобы каждый нашел человека по сердцу своему, с которым будет всегда хорошо, от которого не будешь уставать. И также, чтобы нашли любимое занятие и в этом развивались, и, в общем, получали удовольствие от жизни. Я желаю, чтобы сейчас в такое время, можно сказать, беспокойное, каждый находил покой в каком-то своем любимом деле, или как Донат сказал, то есть если есть какие-то близкие люди, тоже можно от них получить поддержку, пусть действительно будет больше таких людей. Всем здоровья. Все. Большое вам спасибо. Спасибо вам большое. Это вам спасибо. Спасибо вам. Спасибо. Құрметті достар, құрметті біздің телекөрермендер, сәл ғана үзілістен соң біздің студияға келген келесі қонағымызбен де танысатын боламыз. Арнадан алыстамаңыздар. Ну, мы увидимся через несколько минут.
Друзья, замечательно и прекрасно, что в нашей студии бывают такие хорошие и интересные люди. Но кто у нас сейчас в гостях, расскажет мой соведущий. Рахмет, Настя. Жалпы, енді бүгінгі біздің қонақтарымыз өте бір жағынан қызықты да, екінші жағынан өте құнды ақпараттарды арқалай келген біздің құрметті қонақтарымыз. Олардың келесілегі мен таныстыра кетейін. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің құрметті ардагері Сатыбалды Насыров аға. Қош келдіңіз. Рахмет. Көңіл күйіңіз бәрі жақсы ма? Жақсы, жақсы. Керемет. Енді біз білеміз, біздің жалпы қостанайлықтар да жақсы біледі. Жыл сайын, яғни футболдан бізде турнир өтіп тұрады. Генерал-майор Самат Бакировтың құрметіне. Биыл да бұл дәстүрден жаңылмай өткізген болатынбыз. Жалпы енді осы турнирдің, жалпы осы үлкен бір азаматтың, былайша айтқан кезде, тарихынан бізді үңілтіп, дұрыстап айтып берсеңіз. Жақсы, рахмет. Самат Смағұлұлы Бакиров 1925 жылы туды. 17 жасқа келгенде, ол кезде соғыс болып жатты. 17 жаста әскерге шақырылды. Жас Самат Смағұлович жарты жылдай, 42 жыл болған, ол 42 жыл жарты жылдай оқуда болды. Уже 43 жылдан бастап соғыста болып, сол соғысты бітірді. Ол Курскада босату операциясында Белоруссия, Польша, Чехословакия сол айқастарда болып, шайқаста өте жақсы нәтиже көрсетті. Ал Днепрді форсировать еткенде жараланып, бірақ енді жас организм ғой, тез жазып кетіп, қайтадан стройға тұрып. Сол ерлік үшін Самат Смағұлович мынау бірінші дәрежелі Отан соғысының орденін алды. Орден Отечественной войны первой степени дейді. Одан кейін орден Красной звезды. Одан кейін орден Трудового Красного знамени. Сосын медальдар за боевые заслуги, за отвагу, за победу над фашистской Германией. Сосын юбилейный медальдар 25, 30, 40, 45, 50, 60 жылдығын алды. Жанта біздің үкіметтің 20-дан астам марапатталды үкіметпен. Ол кісі соғыс біткеннен кейін 1945 жылы июньде Иранға жіберілді. Интернациональный толп дейді, соған бір жыл сонда болды. Иранда соғыста болып, сосын қайтып келіп, аман-есен қайтып келіп, мынау Камсомолдың жолдамасымен милицияға кірді жұмысқа. Участковый болып істеді, участковый инспектор, сосын оператив такой өкілі болып істеді біраз жылдар. Одан кейін өсті, сол барлығы 44 жыл ішкі істер органдарда қызмет атқарды. Оның 30 жылды басшылық етін, бірінші орын басар болды ішкі істер басқармасының. Одан кейін 17 жыл ішкі істер басқармасының бастығы болды. Біз сол кісінің қол астында жұмыс істеп, содан тәрбие алдық, ол кісіден ақыл кеңес алдық. Енді сондай жақсы адам, біз енді жетістігіміз, әлгі қателеріміз болады. Сонда ол кісі былай дауыс көтермейтін, сөзбен айтқанда кірпететін жер таба алмайсың. Сондай өткір. Сондай іскер, сондай енді сөзге шебер деген сияқты. Ал мына футболдан турнир бұл бізде біраз жылдан бері өткізіліп келатыр, аға, қателеспесем. Ол біраз жылдар жыл сайын өткізіледі, жыл сайын өткізеді. Жанта айта кететін біріне, ол кісі мынау қысыру СССР ғой енді, СССР. Сол мынау заслуженный работник МВД СССР. Сосын мынау заслуженный юрист Казахской ССР, еңбегі сіңірген заңгер.
Вот. Одан кейін мынау ең бірінші Қостанай қаласының мынау ардақты сыйлы азаматы болып атанды, почетный гражданин деп. Мынау жыл сайын осы турнир өткізіледі. Биыл да осы турнирді енді дайындаған мынау зампредседателі бірінші орынбасары Динамоның Чернявский Виктор Викторович және инспектор Куцавка Евгений деген солар дайындап грамоталарды, мынау кубоктарды және осы командаларға шақыру жіберіп 9 команда қатысты. Енді ірі командалар ол департамент полиции, полиция департаменті, КНБ департаменті, сосын әлгі шекара департамент пограничной службы дейді, охрана, академия МВД және басқа командалар болды. Ойдағыдай өткізіп, сол өтердің алдында мынау Чернявский бәрін сапқа тұрғызып, сосын біздің ардагерлер кеңесінің төрағасы Өмірбаевқа сөз беріп, полковник, полиция полковнигі, сол мынау спортсмендерді құттықтады. Одан кейін мен құттықтадым. Одан кейін мынау Бакировтың ұлы Болат Саматұлы құттықтап. Сосын мынау Өмірбаев осы департамент полиция ардагерлер кеңесінің атынан, областной совет Динамоның атынан мынау Болат Саматұлына мынау естелік енді подарок берді. Құнды подарок деп енді. Сосын ол да сөйлеп мынау бүкіл осы департамент полицияға, ардагерлер кеңесіне және облыс совет Динамоға рахметін айтты. Гимн ойнағаннан кейін сөйледі. Одан кейін бір шамалы концерт болды. Жібек жолы танцевальная группа билеп біраз қуантты. Жоғары деңгейде өтті. Жоғары деңгейде өтті. Ал енді Самат Смағұлұлына келсек, ол кісі былай осы Қостанай облысының мынау халықтың арасында өте сыйлы болды. Халықтың арасында, мынау милиция қызметкерлерінің арасында. Сосын әлгі бұрын партия совет органдарының, партийный советский орган дейді ғой. Ол кісінің атына, ол кісіге арнап мынау пионер лагерьде сол кісінің атын қойды. Пионер лагерь имени Бакирова деп Шибуковта. Енді мен ойлаймын, бізде енді неше түрлі көшелер көп, транспортный, набережный дейді, тағы басқа көшелер. Сол бір көшені былай біздің облыс басшыларымыз осыны құндап бір көшенің атын берсе деп ұсыныс жасаймын. Бірақ енді біз енді ардагерлеріміз ғой, ардагерлердің бәрі айтады, солардың айтқандарын айтып жатырмын. Енді Архимед ініміз естір бұны. Бәлкім, иә, естіп қалар. Ол кісі енді басшы ғой. Я вот вижу, вы нам красивые фотографии принесли. Бұл қандай естелік? Да, здесь вы фотографию Бакирова видите с супругой. Вот там супруга. Значит, у него он с супругой Дамеш Тулебаевной вырастили 8 детей. Четверо из них пошли по стопам отца. Это Құдайберген, Асқар, Болат, Марат. Болат среди них стал полковником полиции, а остальные трое подполковники полиции. У него сейчас 9 внуков и 8 правнуков. Вау. У Самата Смағұловича. Вот. Ну, похоронен он в Павлодарской области, сам оттуда родом. Ну, мы... Для нас он уже кустанаец. Местный, да? Да, местный. Для нас кустанаец. Он нам очень дорог. Вот, как руководитель, как старший товарищ, как старший брат.
Енді ғана фотосуреттер жайлы айта кетсеңіз, бұл жерден де бір тарихтың лебі сезіліп тұр ғой. Бұл... Бұнда 80 жылы санчес ашылды. Мен Карскеге түсіргім. Өзім түсіргім. Мына генерал Бакиров отыр, сосын полковник Васильев оның орынбасары, Колпаков секретар партия организации, сосын Галиев Жақия, областное управление здравоохранения орынбасары, и Таисия Петровна Нечаева, заведующая поликлиниканың басшысы болды. Мында міне Галиев сөйлеватыр, Галиев Жақия марқым, мен бірге оқығам, онымен мектепте. Умткан Галиев отыр, начальник политотдела, Иванов, Таисия Петровна, и генерал, өзіміздің генералымыз отыр. Сосын біздің генерал Самат Смағулович 4 кітап шығарды. 12 монография шығарды. Бәрі де сол біздің милиция қызметкерлеріне арналған. Бәрі келді. Мына енді осы мынау жарыста бірінші орын алған департамент полиции, екінші орын алған департамент пограничной службы, шекара қызметкерлері алды. Үшінші КНБ департаменті алды. Оларға кубок, грамота берілді. Оның ішінде мынау Баймуратов Ибрай деген ең үздік вратарь болды. Шекаралық қызметкер. Сосын үздік шабуылшы ол полиция департаментінің Завгородний Иван деген. Ал енді үздік қорғаныста болған Курнявка Сергей КНБ департаментінен. Ең жақсы ойыншы ол Нұрахметов Азамат департамент полициядан болды. Керемет болған екен, ешті. Енді біз қарапайым халық, ол кісілерді тек қызметте ғана көріп жүрміз ғой, былайша айтқан кезде. Шекара қызметкері болсын, КНБ қызметкері болсын. Мінекей осындай спортта да, салауатты өмір салтында алға ұстап, басқаларға үлгі болғап, осындай үлкен бір деңгейде жарыс өткізіпсіздер. Ол үшін біз қуаныштымыз. Бұл біріншіден өскелең ұрпаққа берген үлкен тәрбие деп білем, аға, өз басым. Дұрыс, өте жақсы айтыңыз. Неге десеңіз, бізді Өмірбаевты, мен де оғысының өмірбаянына тоқталып, айттық, ана сапта тұрған қызметкерлер бәрі тыңдап, ертең естерінде қалады ғой. Қандай адам болды бүгісі. Сосын әлгі соңында мен айттым, сіздер осы кісідей қызметті атқарыңыздар деп. Енді аға, өте бір сүбелі сұхбат болды, әдемі, мағыналы әңгіме болды. Шынымен де Самат Смағұлұлы жайлы біз өте қатты білмесек те, бүгін сіздердің арқаларыңызда жақсы мағыналы ақпаратқа ие болдық. Енді сөзімізді қорыта келе, біздің көрермендерге деген бір-ек ауыз жылы лебізіңізді білдіңіз. Енді көрермендерге, бұл енді мынау жарыс әлгі предвери дейді ғой, мына келе жатқан президенттің 1 декабрьден де президенттің мерекесі күні, және де 30 жылдық мынау тәуелсіздік, ел тәуелсіздігіне қарсаңында өткізіліп жатыр. Көрермендерімізге енді мен денсаулық, бақыт тілеймін, және де өзіміздің ардагерлерімізге, мына бүкіл ардагерлерге, соғысқа қатысқан ардагерлерге, тылда болған ардагерлерге, бүкіл өзіміздің халыққа мен сондай денсаулық, бақыт тілеймін, мынау тезірек індетті жеңіп, былай адам сияқты өмір сүрейік. Жақсы аға, көп-көп рахмет сізге, алтын уақытыңызды бөліп, шақыртуыңызды қабыл алып келгеніңізге. Осылай ел игілігі үшін жасап жатқан жұмысыңыз, ұрпақты тәрбиелеудегі басып жатқан қадамдарыңыз, менің ойымша
ескерусіз қалмасы анық. Сондықтан көп рахметімізді айтамыз, үлкен алғысымызды білдіреміз. Болашаққа осылай үлгі болып, алдымызда ағамыз бар деп мақтанып жүретіндей күнде нәсіп етсін. Осы барлық мына кем жағдайлар, елдегі болып жатқан кейбір мәселелер толықтай шешіліп, Алла қаласа, бұл турнирді де үлкен халықаралық деңгейде көруде бұйыртсын дегім келеді. Көп рахмет аға. Құрметті достар, құрметті біздің телекөрермендер, өздеріңіз көріп отырғандай, өздеріңіз біліп отырғандай, мінекей өте бір мағыналы сұхбат болды деген ниеттемін. Құлақтарыңызға алтын сырға, өздеріңізге түрісіп алсаңыздар да болады. Ал біз сәл ғана үзілістен соң қайтадан қауышатын боламыз. Студиямызға келген тағы да бір қонақтарымыз бар, солармен міндетті түрде таныстырамыз. Не переключайтесь. Бахчан, а ты знаешь, что такое клуб веселых и находчивых? Вот к удивлению, Насте. К удивлению, да, все-таки. Я хочу тебе сказать, что клуб веселых и находчивых – это такая, как правило, талантливая среда людей, которая умеет поднять настроение каждому, в том числе и самому себе. Ребята, это КВНщики, талантливые, как я уже говорила. Вау. Замечательные ребята. В общем, все, я молчу, ты объявляй давай. Рахмет, рахмет. Ну, мне пойди, блин, мне КВНщики.
Өзім содан өстім ғой. Құрметті достар, бүгін бізде қонақта Қостанай облысы әкімі кубогының жеңімпаздары нөмір 15-ші жалпы білім беретін мектептің Кортка и Ясна командасы бүгін бізде қонақта. Хош келдіңдер. Көңілдерің қалай? Келесі қашты. Как будто КВНщик емес сияқты осындар ғой. Жақсы. Құттықтаймыз, вы же выиграли. Да, спасибо. Я, мінекей, қазір фотодан қарасақ, бұл кісілер кәдімгідей 200 000 теңге сертификатты ұтып алған. 1000 теңге потратили уже? Нет, еще. Тогда мы идем с вами. Я, енді жалпы ойыннан бастайық. Біріншіден құттықтаймыз. Рахмет. Екіншіден жалпы қалай болып дайындық? Былай істейікші, жалпы өздеріңізді таныстырып өтіңіздер. Мен білем, жарайды, Анастасия білет, біздің көрермендеріміз қатты таны қоймет, сондықтан кезек-кезек таныстыра кетсеңдер өздеріңді. Менің есімім Мадина болады. Осы қысқа-нұсқаның команда капитаны боламын. Ой, бәрекен. Осы команданың капитаны болып, хабарландырушы. Вообще, командада мен капитанмын, ал сахнада мен хабарландырушы боламын. Менің есімім Гүлдана. Мен жай ойыншым. Иә. Негізі мен топер болып алған. Сосын ойыншы жетпегендіктен мені ойыншы қалды. Қазір ойыншы. Иә. Ойыншы болғандай ма? Иә. Бәрекелді. Ақша көп береді. Ер жігіт өзіңмен таныс болайықшы. Менің атым Ануар. Осы командаға түскеніме көп уақыт болған жоқ. Алау, четверг күні ойын болған, сол ойынға адам жетіспегесін мені алып, сосын ойлағам, өзі бір ойын енемді кетем деп. Бірақ сосын қызық беттін, енді ойнам жүр. Енді бар командада, Гүлдана да Ануар. Вообще, Ануар бізге көрежет еткен. Ең басында жоқ, мен олай істемейм, қазы олай істемесем, мен қазы ойнамайым деп, кіріші та қанса біз көрежет етті. Сосын енді қаз бізден бірге ойнап жүр. Керемет. Енді мен негізі білімім бойынша, Анастасия есінде болса, бұл жігіттер, қыздар бізге Қостанай өңірлік университетінің ректор кубогын алған кезде келген. Сол кезде айтқан болатынбыз, бұдан кейін тағы да үлкен жүлдемен оралыңдар деп, неке бүгін әкім кубогының жүлдегерлері болып оралып отырсыңдар. Жалпы ойын қалай болды? Қалай дайындалдыңдар? Ойын өте жоғары деңгейде өтті, өзіміздің деңгейімізді көрдік. Негізінде маған ойын өте жақсы ұнады. Кейбір команданың тағы да енді КВН ол жайдарман достық алаңы ғой. Сол достық алаңында тағы да бұл енді орыс лигасында өзім бірінші рет ойнап жатырмын. Сол себепті одан да көбірек дос таптық. Қазір орыс лигасынан да, қазақ лигасынан да достарды тауып, барлығымыз бірге қазір сөйлесіп жүрміз, достарым көбейді. Сосын ойын өте жоғары деңгейде өтті, көптеген жюрилермен таныстық. Орыс лигасының деңгейін көрдік, качествосын көрдік, бәрі өте керемет болды. Бәрекелді. Енді қазақша ойнап жүріндер осы күнге дейін. Бірден орысшаға топ ете түскен қиын болған жоқ па? Жоқ, онша қиын болған жоқ. Өте емес, өйткені біздің мектебімізде көбісі орысша сөйлейді, сосын соған үйреніп қалып, сосын өте қиын болған жоқ. Айта тұрасыздар, иә? Аз ашындық айтсам. Енді жеңімпаз болдыңыздар. Жеңімпаз болуға не себеп болды? Әзілдің сапалығы ма, әлде кішкентай мектеп балалары болғасын? Милашка, няшка деп бере салды ма? Жоқ, әзілдің сапалығы біз мүмкін қазір студент болсақ та бәрібір біздің ойнаған, ну, от еді ойнағанымыз смело ойнадық, еще осы ойнап жүргенімізге бізге осы қысқа нұсқаға берген качество, осы легкость. Жеңіл, барлығын жеңіл ойнаймыз. Осы жолы барлығын жақсы ойнап, жерде шаймай, жақсы ойнап, шықтық сол себепті, мен ойымша дәс ойын. Бәрекелді. Өзің қалай сезіндің сақнада? Алғашқы ойын болды бір жағынан, иә? Екінші, бірақ орыс лигасында бірінші. Қалай сезін болды? Негізі күшті, бір жеңіл сақнаға шықтыңда. Бүкілі прям өзі шығып кете береді. Есек күшті негізі орысша лигада. Ойнамағансың, не бірақ? Ойнамағам. Ануар, сенің жалпы бірінші ойының, иә? Иә. Қалай сезіндің өзің? Басында қорқып, қобалжып,
содан кейін бір-екі сөзден кейін уже өзіңді еркін сезінесің, уже түсінесің то, что барлығы жақсы Иисусын, уже сосын дальше кетеді сол. Ай, бәрекелді. Енді жаңа бір сөзінде айттың, команда, біздің командаға берілген жақсы бір қабілет ол жеңіл түрде, е? Ешқандай қиындатпай. Дайындықта солай өте ме? Дайындық, я дайындық өте көңілді өтеді. Кейде дұрысат бізге, бірақ ондай да болып қалады. Енді ол тенестерін айтпай қояйық. Вопрос. Что вам нравится в КВН? Почему вот именно этот, вот как сказать, КВН это все-таки искусство же, правильно? Ну, для кого хобби, для кого искусство. Ладно, для хорошо. Кого жизнь. Вот, вот, хорошо. Мне тоже нравится такой вариант. Почему именно КВН? Откуда такая любовь именно к КВН? Лично у меня вот в самом начале, у меня просто вот часто открывается фантазия. Вот один раз, например, я проиграю. Вот, например, вот мы вот вышли на сцену, мы проиграли, не взяли место, например. Мне уже обидно становится. Я такая, все, так нельзя, надо идти дальше. И вот, вот из-за одного вот этого вот проигрыша я вот хочу вот больше стремиться и стремиться, и стремиться. Вот выше хотим. Из-за этого открывается и фантазия, и любовь. Ну и еще одна причина. Находишь очень много друзей. Еще вот в КВН там такие... Знакомства, да, да. Новые знакомства, хороших людей находишь, плохих тоже. И такие были, да? Да. Мне нравится КВН, потому что это смешно, там шутки, опыт. Потом можно будет ехать по всяким странам, знакомиться с интересными людьми и проводить время, проводить больше времени с командой, узнавать друг друга с новой стороны. Вот. Самое то, что мне нравится, это готовка к играм, потому что там очень весело. Там больше... Что вы делаете на этих готовках к играм? Почему там так весело? Потому что там весело, потому что когда вы готовитесь, там очень весело, очень смешно. Атмосфера такая веселая, да? Я уже хочу к вам прийти туда. Там уже, знаете, блин, она пошла сам, орын жоқ енді. И потом, как сказать, там... Болмаса қазақша айтып. Қазақша айтып. Ол жерде өте қызық, сосын барлығына как привыкаешь, сосын барлығында жақсы жағына білесің. Өйткені өзіңнің одноклассниктарың барлығымен сөйлесіп. Бірдеңке айтайын ба, бір қызықты факт. Бұл команданың барлық мүшелері одноклассниктары. Весь бәрі бір сыныпта оқиды. Атмосфера. Да, одноклассники, вот, они учатся вместе. Я поняла. И играют вместе. Да. Сон, ойынға жүрер кезде апайлар ренжімей ма? Бірден 8-7 бала кетіп қалған кезде сағат. Кейде ренжейді әрине, былай программадан қаламыз, сосын, ну, что, қанша вот бір-екі күн болмаймыз сабақта, сосын программа арқалып қояды, сосын тағы да мұғалімдерге барып сұрап, апай, мынау қалай болды, мынау қалай болды деп. Ну, кейде ренжіп болады, бірақ ол қалай дегенмен мектептің намысын қорғап жүрміз сол мектеп үшін. Керемет. Қазір былай істейік, сәл ғана үзіліске кезек беріп алайық. Содан соң қайтадан мына кубок туралы, грамота туралы толығырақ сұрайтын боламыз. Асықпаңыздар, осында болыңыздар. Құрметті достар, құрметті телекөрермендер, сіздер үшін білгім келеді Айдар. Содан соң қайтадан қауышамыз. Внимание на экран. Сен аш болсаң өзіңе ұқсамайсың. Тоқтама, Snickers деген жарнаманы көрген бойда бойымызды бір ерекше сезім билеп, тәтті әлемге аттанып көңіліміз көтеріліп, жаңға қосылған карамельді шоколадқа аңсарымыздың ауатыны белгілі. Бәзбіреулер бұл жақсы әрі сауатты жасалған жарнама дейді. Ал кейбірі шынымен дәмі мен сапасы үйлескен керемет кондитерлік өнімде баға беріп жатады. Қалай деген күннің өзінде тәттілер көшбасшысына айналған Snickers-тің өзіне тиесілі тереңде жатқан тарихын толығырақ тарқата кетсек. Әлемге аты әйгілі Snickers-ті қалың қауыммен қауыштырған америкалық кәсіпкер, бизнес-магнат, кондитер Франклин Марс. Кәсіпкер болсам, мен де солай істер едім деген ойға шомып кетсеңіз, бәрін басынан бастап баяндайық.
Франклин Марс 1883 жылы Миннесот штатының Ньюбат елді мекенінде кедей шаруаның отбасында дүниеге келеді. Кедейлікпен бірге бала Франклин мүгедектігімен де сыналады. Жас шағынан полиомиелит дертіне шалдыққан ол балалармен балғын сәттердің куәсі болуының орнына балдаққа танылып оқудан да шеттетіледі. Сөйтіп өзі дайындаған тәтті өнімдерін сатып күн көріп жүрген анасына қолғанат болып, кондитерліктің қыр-сырын үйрене бастайды. Уақыт өте келе Франклин Марс өзі де тәттілер жасап, үйден сатудың жолын игеріп алады. Десек те халықтың сұранысын қанағаттандыру үшін үйдегі күйбеңнің жеткіліксіз екенін түсінген жас кондитер өз өнімдерін дүкендерге ұсынуды көздейді. Бұл ойы жан-жақты қолдауға ие болып, небәрі 16 жасында Марстың тәттілерін сататын 10 шақты дүкен пайда болады. Сатылымнан түскен қаражат тұрмыстағы тірліктерден арылмайтынын түсінген соң, Франклин Марс өзінің жеке дүкенін ашу жайлы тереңірек ойлана бастайды. Бірақ ұзақ жылдар бойы бұл ойы іске аспай жүргенінде айта кету керек. Қарапайым күндердің бірінде Марс тәттілерін жеткізіп, қауырт жұмыс үстінде жүргенде Энтони есімді арумен танысады. Бұл таныстық ұлы тойға ұласып, екеуі отау тігіп, бас қосады. Осы бір батыл қадамнан соң кондитердің күні көк көріліп, 28 жасында жұбайы Энтони екеуі алғашқы дүкендерін ашады. Түні бойы тәттілерді дайындап, күні бойы сауда жасаған жас жұбайлар аз уақыттың ішінде қарапайым қарашаның қошеметіне ие болады. Осылайша 1911 жылы Марс пен Энтони Мар О'Бар брендін ресми түрде тіркеуден өткізіп, шағын фабриканың жұмысын бастап кетеді. Араға тағы 2 жыл салып, Чикагоға жақында аудандардың бірінде жылдар бойы аңсаған фабрикада іске қосылады. Осылайша асқақ арман мен айқын мақсаттың, табандылық пен төзімділіктің нәтижесінде Франклин Марстың аты әлемге мәшһүрленіп, оның өнімдері үлкен сұранысқа ие болады. Солардың ішінде Марстың жақсы көретін арғымағының есімін алған атақты сникер шоколадын ерекше атап өткен жөн болар. Алғашқы кезеңдерде атышулы шоколадтың бағасы 20 центті құрайды. Бір қарағанда арзан көрінген дегенмен өз заманында бағасын түсірмеген брендтердің бірі және бірегейіне арналған сникерс Марс пен Энтонидің бизнестегі қаржы айналымдарын 1924 жылдың өзінде 700 мың долларға шығарады. Осылайша Франклин тағы бір үлкен фабрика ашып, компанияға Марс Инкорпорейтед деген атау береді. Уақыты жетіп Франклин Марс дүние салған кезде оның ісін баласы Форест жалғастырып, компанияның айналымын одан бетер өсіріп, мерейін асқақтатуға үлкен күш жұмсайды. Қазіргі таңда Марс Инкорпорейтед сникерстен бөлек баршамызға жақсы таныс кондитерлік брендтерді де өндіреді. Сондай-ақ үй жануарларына арналған азық дайындауда да озық тұрған компания. Отбасылық бизнеске айналған аталмыш компанияның тізгіні бүгінде Франклин Марстың немерелерінің қолында. Тәтті балалық шақтың таусылмас дәміне айналған сникерстің әні талай жылдар бойы тоқтамай шырқалатынына ешқандай да күмән жоқ. Но к нам пришло сообщение с поздравлением. Анара Сарсенбаева, ваша дочь, поздравляет вас с днем рождения. Ну и, конечно же, мы присоединяемся к поздравлениям. Желаем вам, чтобы вы всегда оставались такой красивой. Счастья вам, крепкого здоровья и побольше улыбайтесь. Бәрекелді, бізде бұл құттықтауға шын жүректен қосыламыз. Анара ханым, сізді туған күніңізбен. Шын жүректен Настя екеміз жалпы тобылқынысы ұжымынан құттықтауымызды қабыл алыңыз. Сізге ұзақ ғымыр тілейміз, мәнді мағыналы ғымыр тілейміз. Бас болып, осылай ортамызда жүре беріңіз, аман болыңыз, ауырмаңыз, сырқамаңыз. Тек қана қуанышты күндеріңіз, жақсы күндеріңіз, сәтті күндеріңіз молынан болсын деген ниеттеміз. Құрметті достар, құрметті телекөрермендер, біз сұхбатымызды балалармен әрі қарай жалғастырсақ, бізде бүгін қонақта Қостанай облысы әкімінің кубогының иегерлері десек болатын шығар. Мінекей өздеріңіз көріп отырғандай, алдымызда лучшая шутка дейтін, яғни үздік әзіл деген кубок тұр. Яғни тек қана екінші орын емес, сонымен қатар осы номинацияны да жеңіп алып отырсыңдар, иә? Қандай әзіл ол? Әділ қазылардың кәдімгі жүрегінен орын алған. Қалай айтсам екен, ол шутка біздің әкіміз туралы шутка. Біздің основная идеясы осындай болған, то что қазір бізге 600 мыңды беріңіздер, біз ол 600 мыңды алып, то что әкім бүкіл зарплатасын осы ойынға тіге салды. Өзіне бір тиын дағылдырған жоқ. Сол себепті осы өзіне куртка дағылған жоқ деп осындай бір шутка қалдырып айтып, сосын сіздер бізге бірінші орынмен 600 мыңды беріңіздер, ал біз оған қызыл куртка аламыз президенттікіндей. Осы шутка көбіне кірді, сол себепті бізге осындай кубок берді. Бәрекелді. Енді мен білуімше,
мектеп командасы бұндай тақырыпта қатты-қатты әзілдей бермей. Сіздердің қадамдарыңыз кәдімгідей қатты болып тұр. Не себеп болды бұлай әзілдеуге? Бірақ қалдырды е, редактордан өтіндер барлық мақылдады. Өздерінің қалай жазылып бұл әзіл? Қайдан шықты? Қандай идеямен шықты? Неге бұл бақытты таңдадыңдар? Бұл бағыттан даған себеміз, бұл өткені әкім кубығы. Осы әкім кубығы болғандықтан, осы әкім туралы бір кішкене әзіл айтайық деп, интернеттен іздедік, әкім туралы іздендік әкімді сосын. Көбінесе мұл жерге сіңген, еңбегі сіңген ол біздің ағайымыз, Елхан ағайымыз. Ол бізге көмектесіп, осылай айтындар деп, бізбен бірге ойнап, соның арқасында қазір міне осылай кубық алып жүрміз. Бәрекелді, бәрекелді. Енді мен білуімше, сіздер осыған дейін бірнеше кубок алыпсыздыңыз. Иә. Соң барлығын түгендеп алсақ бола ма қазір? Бір 5-6 кубокымыз бар. Осы кубоктың алдында соң алғанымыз ректор кубогындағы. Ректор кубогын алдық тоже. Бірінші орынмен өттік. Сосын мектеп лигасында көптеген бізде. Кубоктар өте көп, уже есімде де жоқ. Өте көп рет ойнадық, көп рет жеңілдік, бірақ көп рет біз жеңдік. Жеңісте бар, жеңілдікте бар. Иә, бірақ жеңіс көп. Жеңілген сәттерде не істейсіңдер? Андай болған ба, қолды қойып, осыдан кейін ойнамайын деген секілді? Жоқ, ондай болған жоқ бізде. Бүкіл командамызбен енді ең басында, ең бірінші рет мектеп лигасында ойнап жүргенде, жылап қалатын болған кездер де болды, орын алмағанға, жеңіліп қалғанға жылаған кездер болды, сынған кездеріміз. Қазір уже өсе келе түсіндік. То, что бір рет сынсаң, уже все, лучше одан сайын сынба. Қазір біз бір рет жеңсек, все, келесі жолы, все, біз бірінші орын аламыз, біз енді ойнаймыз, біз енді дайындаламыз деп, бізге наоборот, одан сайын шабыт болады. Команданың құрылғанына қанша жыл болды? Сонда? 3-4 жыл болды. 20 жыл ойнаған команда қайтасыңдар. Қанша болды? 4 жыл болып қалды. 4 жыл, мә, 4 жылдың өзі біраз еңбек негізі. Енді Мадина, сен команда құрылғаннан бастап жүрсің, иә? Иә. Бәрекелді. Командаға келген кезде қалай қарсы алды? Андай болды ма? Ой, керек емес. Жоқ. Бірақ көп прикол ұстай береді, сол жынама тиеді. Қандай? Мысалы, татынам, по идее, вообще не нужна болады деп. Сондай әзілдер тұрайды. Сосын ойлайсың, лучше кетіп қалайын. Типа, тоже прикол ұстайсың, ну, все, мен кеттім тағы деп. Бірақ басында алған кезде ешкім дымайтқан жоқ, айтты. Все, типа, ойнау керек, четверг күні ойын. Сосын вот ойнадық, и вот осындай. Біз өзі командамызбен бір-бірімізге қатты бауыр басып қалдық. Біздің командамызда неше түрден әсерлер де болады. Ағаймен де ұрысамыз, балалармен де ұрысамыз, төбелесеміз. Еще бізде шалбан қоямыз бір-бірімізге, ойнаймыз осылай, күресеміз бәріміз осы. Осы кезде жаңа балалар келгеніне, осы екі балалар келгеніне көп уақыт болға жоқ, бірақ ұжы оларға бауыр басып қалдық. Ұжы шабанды қой білгердік, ұрсып тәлгердік, ұрып тәлгердік, бірақ бәр-бір татуымыз ғой. Біраз нәрсе айтпысарыз. Ұрып төбелесетін, дайындалатын командалар бар екен ғой. Жалпы енді қаншама ойындар болады мысалы, осыған дейін қаншама ойнадыңыздар, оның үстіне бір сыныпта оқуатсыңдар, мектеп тарапынан, мектептің әкімшілігі тарапынан қаншалық деңгейде қолдау бар? Деңгей өте жоғары мектеп бізге. Осы бұлтыр біз Астанаға баратын болғанбыз. Астанаға барғанда бір-екі қиыншықта болып қалды, бірақ оған қарамай біз бәрі Астанаға бардық, себебі бізге мектеп көмектесті, мектеп бізге спонсор болған болды бізге мектеп, солай айтсақ болады. Мектепте ярмарка жасап, концерттер өткізіп, билеттер таратып, сосын осылай бізге мектеп ақша жинап, біз Астанаға бардық. Мектептен қолдау бар? Иә, өте үлкен қолдау. Мен эфирға дайындаларда сендердің Инстаграмдағы парақшаларын қарадым, сонда тіпті директормен кездескен екенсіңдер. Иә, болды директормен кездесу. Соған қарағанда директор қатты қолай. Иә, директор бізді өте жақсы көреді, особен отырмыз. Біздің 8-ші әсінің бұмызды бізді көбінесе бізге айтады. Осы көбеншіктарды да, осы сынды да өте жақсы көрем деп. Олай қатты жақсы көретін дедік те сипті, бірақ өте бізді жақсы көреді. Бізді директорымызды өте жақсы көреміз. Бәрекелді. Енді сәл-пәл түйіндік. Барлығыңа ортақ сұрақ,
сізге ұнайтын, қысқадан ұсқа командасындағы бір пункт болады ба? Несімен ұнайт бұл команда? Несімен жүректе қалып қояды? Гүлдана. Маған бұл команда жеңілдігімен ұнайды. Өйткені қиындықтар шығады, басқа командаларда көріп тұрсаң, оларда бір более серьезно относиться етеді. Ал бізде налегке бүкілі болады, сосын любой приколды қай өресін, сосын все, мынау қоя саламыз, сосын да приколдарды. Қиындықпай, бәрін шешетін ұнайды. Е. Анвар, саған ше? Маған ұнайтыны ол команданың аты сияқты қысқадан ұсқа. Өйткені мұнда бәрі түсінікті және өте жеңіл. Ойындарға өте көп дайындалмаймыз, өйткені бір 2-3 күн дайындаламыз. Сосын сол бүкіл приколдар, олар прям өтет. Сосын осындай ойындарға дайындалып, сосын осылай болады. Әне, көрінім, бәрі қысқадан ұсқа. Мадина, енді өзің арда керісің қолысың. Иман, осы қысқадан ұсқада ең ұнайтын, ол біздің дайындығымыз. Осы дайындығы үшін, бірінші семен, ой, екінші семен оқып жүргенде, сол кезде таңертең тұрып, ернесін тұрғанда, бірақ команда үшін, осы дайындыққа келгенде, настроениен көтеріліп, бір на весь день күшті настроение болады. Бәріміз бірге төбелесеміз, күлеміз, көптеген шутка айтамыз, ойнаймыз. Осы дайындыққа келсем, көңіл күйім всегда көтеріліп кетеді. Осы дайындық үшін. Сізге дайындық ұнайды, Гүлданаға жеңілдігі ұнайды. Анварға өзі айтқандай қысқадан ұсқалығы ұнайды. Бәрекелді, өте керемет. Енді мектеп тарапынан қолдау бар, ал ата-аналарымыз қалай қарайды бұл тұрғыда? Менің ең басты спонсорым ол менің әкем. Постоянно бір жаққа баратын болсақ, мысалы Астанаға барсам, тағы Рудныйға барғанбыз, сол кезде әрқашанда менің әкем мені қолдап, жоқ, доченька, мен саған ақша тауып беремін, барасың, онда еш нәрсе болмайды деп, то что сен барасың деп, ол әрдайым менің выборымды қолдайды. Әкеме көп-көп рахмет деп айтамын. Гүлдана, сенде қалай? Менікі де солай, бірақ мамамның жағынан больше. Мамам морально поддерживает. Типа, сендер жеңесіңдер деп айтады. Папа жай ақша бере салады. А дальше уже мама сөйлейді. Анор, үйдегілер қалай қарады? КВН-ға келдің дегенде? Мен үйге келгеннен кейін айттым оларға. Енді мен КВН командасын ойнаймын. Барлығы айтты, ой, молодец, енді типа барлығы жақсы болады шығар деп. Бірақ ең басты қуанғаны ол әжем. Өйткені мұна ойыннан кейін, келгеннен кейін әжеме айттым, біз жендік екінші орын. Сосын айтты, молодцы, құттықтайым. Сосын целый день жақсы көңілгеймен жүрді әжем. Мен де өте қуанып жүрдім. Әжеме рахмет. Бәрекелді. Бізде өз атымыздан 15-ші мектеп ұжымына және де осы қыз жігіттердің ата-аналарына үлкен алғысымызды білдіреміз. Осындай талантты, дарынды жастарды тәрбиелеп жатқандарыңыз үшін сіздерге көп-көп рахмет. Келгендеріңе рахмет, көп-көп рахметімізді білдіреміз. Жеңістерің бұмен тоқтамасын, алға қойған мақсаттарын орындалып, тек қана Қостанайдың емес, республикалық деңгейде чемпион атанып, келесі келген кезде бір бұдан да үлкен клубпен келеді деген үміттеміз. Сәттілік, балалардың барлығына сәлем айтыңдар. Құрметті достар, құрметті телекөрермендер, мінекей бізге берілген уақыт өз мәресінде осымен жетті. Бүгінгі менің ойымша бағдарлама өте жоғары деңгейде өтті деген ниеттемін. Баршаңызға рахмет, келесі кездескенше ел аман, жұрт тыныш болсын. Мына время эфира подошло к концу, сау болыңыздар. Сенің байқамаймын, сүйемін депті сирек қайталаймын. Қасымда жүрген соң бейіктігімді де көп байқамаймын. Соқтырса да қатал күндер ұзғарын, қабағыңды маған мүлде бұзбадың. Жүзікпен емес біз, жүректерімізбен біргеміз жаным.
ханшайым амау, жүрегім менен ұшағымның иесі, шаңырағым мен жаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесін. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде, сен кеше көр. Басымды да өзің түрге сүйреген, ешбір адам мені сендей сүймеген. Тілегім сол ғана, өмірлік біздерді бөлмесін деген. Ханшайым амау, жүрегім менен ұшағымның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесін. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде, ханшайым амау, жүрегім менен ұшағымның иесі, шаңырағым мен шаттығымның киесі, ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесін. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің еселер, бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатсам егер кей кезде, сен кеше көр. La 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 la.